Достар, сәлеметсіздер ма? Сәлеметсіздер ма? Иә, амансыздар ма? Жағдайыңыз қалай? Жақсы ма? Бәрі? Гүл болып кетті ғой. Алаяқтардан ақымақтар көп. Себебі алаяқтар өмір сүре алмайтын еді ондай болмаған кезде. Біз бастаймыз, достар. Қазір біз онлайн көрермендерімізді қосамыз және де кездейсоқ таңдау арқылы әдеттегідей бүгінгі күніміздің тақырыбын анықтайтын боламыз. Кімнің маңдайына бүгін ілеміз? Әсеннің әлек әсен. Жабыстырыңыздар. Мен етеш бүл шоу. Олар сені алдайды. Олар сені алдайды. Мен алдай. Бұлай істейсің. Мысалы, қара сен, мысалы, Инстаграм сияқты әлеметтік жерлерде отырған еді саған бір күнің ішінде нанша тауыс тауып берем деген сияқтылар. Қаржылық алаяқтар. Бәрі келді. Қаржылық алаяқтардан қалай құтылуға болады. Және де кіріспе тақырып тарихы статистикалық мәліметтер іш жүзінде қолдануы және қорытынды бүгінгі күніміздің жұмыс жасау жүйесі. Иә, біздің бағдарламамыздың әлеуметтік желілерде парақшасы бар. Facebook, Instagram-да. Сол парақшада өздеріңізде керекті қаржы туралы көптеген ақпарат ала аласыздар. Және де ұлттық банктің YouTube арнасындағы өзінің арнасына жазылыңыздар. Онда да сіздер қаржы туралы көп-көп ақпарат ала аласыздар. Қазіргі әлемде қаржылық алаяқтар күннен күнге көбеюде. Әрине олар мына 100 жыл, я болмаса бір 200 жыл бұрынғыдай емес, достар. Емес, бірақ. Ғаламтордың дамуымен, достар, бұл құбылыстың ауқымы кейде бақыланбайтын болды. Бұл неге болады? Қалай өзіңді осындай келеңсіздіктерден сақтауға болады? Бүгін білетін боламыз. Бұл өте маңызды тақырып, достар. Сіздер келісесіздер ғой? Иә, келісеміз. Иә, қаржы мәселелеріңді өте ұқыпты болыңдар. Егер күмән болса, мамандармен кеңесіңіздер. Мына онлайн көрерменімізге де айтарым. Құрмет көрермендер, біріншіден сізге тым төмен баға ұсынғанда, мысалы, пәтер іздеген кезде сіздерге төмен баға береді ғой. Сонда осы кезден бастап ойланып қалу керек. Я болмаса жеңіл көлік болсын. Не себептен төмен беріп жатыр? Неге төмен беріп жатыр? Бұл дегенмен бұны күмән тудырса, онда сіздер не істейсіздер? Алаяқтың белгісі ретінде тым тиімді ұсыныс болуы себебі алаяқтың белгісі ретінде. Мысалы, авто, үй, осы сәтте адам тиімді ұсынатын айырылып қалудан қорқып, сақтық шараларын ұмытады. Ойбай, арзанға басалайын дейді де. Сақ болмайды, алданып қалады. О, біздің онлайн көрерменіміз көбейді. Яғни, достар, мен сіздерге айтарым. Қаржы алаяқтарынан қалай құтылуға болады туралы біз әдеттегідей бүгін шынайы кейстермен, пайдалы лайфхактармен бөлісеміз де өзіміздің қаржылық тазылымызды жинайтын боламыз. Арман. Тарата бер. Бүгін ақша табу үшін сан алуан жолдарды анықталады. Қаржылық алаяқтық ақша айналымы саласындағы қылмыстық жазаланатын әрекет, қылмыстық түрде, достар. Яғни құқық қорғау органдарына өтініш жазып, жазсаңыздар болады. Сонымен, бұл түсінік той. Жалғастырамыз. Әдеттегідей тәжірибемізді ұмытпайық. Дұрыс қой, достар. Заңгерлік компанияға барып, осы туралы ақпарат жинап келу керек. Кім барады? Жандос. Тәттілік. Қаржылық пазылын бөлшегін ұмытпа. Олай болса, достар, тақырып тарихы. Қаржылық алаяқтар жайлы 5 дерек. Бірінші дерек. Алаяқ граф Виктор Льюистің Эйфель мұнарасының сатуы ғасыр аферасы деп аталды. Ол жалған құжаттар бойынша Францияның ең басты көркін бір сәтсіз бизнесменге кәдеге жарату құқығын сатқан. Екінші дерек. Ресейде коммерсант ақша басылымы жүргізген жасырын сауалнаманың мәліметтері бойынша қаржы саласындағы қазіргі замандағы алаяқтық схемалардың ауқымы айқын болды. Өйткені сұралғандардың жартысынан сәл азы алаяқтарды алдау нәтижесінде кем дегенде бір рет ақша жоғалтты. Үшінші дерек. Бүгінгі күні алаяқтың ең көп таралған тәсілі бұл құпия сөз бен карта нөмірін беру туралы өтінішпен банктердің қауіпсіздік қызметі өкілдерінен қоңырау шалу. Қоңыраудың себебі клиенттің жеке деректерін сәйкестендіру болуы мүмкін.
Төртінші дерек. Криминалистер қазіргі замандағы аферистің психологиялық портретін қалыптастырды. Қаржы алаяқтары жасырын, жабық мінезді болып келеді. Және де өзінің барлық іс-әрекеттерін алдын ала дайындамайды. Мұндай адамдар көп жағдайда сенім тудыратын белгілі бір харизмаға ие. Бесінші дерек. Төлем карталармен жасалған қылмыстар саласындағы соңғы өлшемдерге сәйкес, телефон және ғаламтор арқылы жасалатын операциялар қатардың алдында 54%. Содан кейін банк карталарын қолдан жасау 27%. Сондай-ақ карталарды ұрлау 11%. Және де дербес ақпаратты ұрлау 6%-ді құрайды. Естеріңізде болсын. Тегін ірімшік тек қақпанда болады. Оны бәріңіз білесіздер ғой. Сол себептен қаржылық қауіпсіздігіңізді, қаржылық сауаттылығыңызды көтеру арқылы сақтанып үйреніңіздер. Соныменен алаяқтықтың белгісі жедел алдын ала төлем талабын болуы мүмкін. Мысал, егер сіз пәтер іздесеңіз және сіз нарықтағыдан әлдеқайда төмен баға бойынша өте тиімді ұсыныс тапқан жағдайда күдіктену керек. Кешіріңіз ағай, Нұржан ағай. Егер де мысалы қарапайым ғаламторда айта кетейін, оңай іс бар. Ғаламтордағы инстаграмда айта кетсем, лайк қой немесе пікіріңді жаз десе, өзіңіз ойлайсыз ба, олар ақша төлейді ма деп? Тек өзіңнің карта номерін сұрайды және кодын сұраса, олар ақша төлейді деп ойлайсыз ба өзіңіз? Біз бірге өттік қой. Біз бірге өттік қой. Онлайн көрермендерімізге де айтамын. Картадағы құпия сөз. Содан кейін не бар? Оның қорғаныс коды, бір реттік пароль сияқты мәліметтерді ешкімге және ешқашан хабарлауға болмайды. Мұндай ұсыныстар алаяқтардан туындауы мүмкін. Кодыңызды айтып жіберіңіз деген, сіздің картаңыздың деректерін және транзакцияны жүргізу үшін бір реттік құпия сөзді біле отырып, бұл алаяқ бір сәтке сіздің картаңыздың барлық ақшасын өзінің шотына не жылдам қолма қол ақша аудара салады. Ол көбейсін деп. Картаның үш саны ғой. Карталардың салымдары бар шоттарға тіркелген. Бұл түсінікті ме? Түсінікті. Онлайн көрерменіміз, қымбат көрерменіміз. Сіздерге де айтарым, өте мұқият болыңыздар. Ал енді бүгін сауалнамаға кім барады? Пазлымыздың бөлшегін алда тамаша. Жалғастырамыз. Естеріңізде болсын, теориямыз бен тәжірибеміз бір-біріне сәйкес болу керек. Бұл түсінікті ғой. Олай болсам, бірінші тапсырманы орындауға кеткен қатысушыға скайптан қоңырау шалайық. Достар, мен өз тапсырмамды орындау үшін келдім. Маған сәттілік тілеп қойыңыздар. Сәлеметсіз бе? Қайырлы күн. Біздің заңгерлік компаниямызға қош келдіңіз. Ал дайын болсаңыз бастайық. Әрине, бастайық. Сұрақтарыңыз бар ма сіздің? Жоқ, рахмет сізге көп. Олай болса, сау болыңыз. Сау болыңыз. Достар, бәріңе сәлем. Мен бәрін анықтап білдім. Ендеше тыңдаңыздар. Қазақстандықтардың соның ішінде алаяқтардан зардап шеккендердің істерімен айналысатын заңгерлер мені фишинг сияқты алаяқтың бар екендігін туралы ескертті. Фишинг – бұл ғаламтордағы алаяқтық, оның мақсаты брендтердің атынан электронды хаттарды жаппай тарату арқылы пайдаланушылардың жеке деректеріне, логин мен парольдерге, сондай-ақ түрлі сервистердің ішіндегі хабарламаларға, мысалы банктердің атынан және әлеуметтік желілердің ішінде қол жеткізу. Бұл деректерді біле отырып, қылмыскерлер сіздің шоттарыңыздағы ақшаны оңай түсіреді. Хатта жиі сайтқа тікелей сілтеме бар. Сондықтан компьютер және телефонда күмәнді көздерден хаттарды ашпаңыз. Мұндай спам арқылы алаяқтар сіздің және мәліметтеріңіз бен құпия сөздеріңізді әрі олардың артынша ақшаңызды аударып алады. Жарайды, мен оны тапсырмамды орындап біттім. Каворкингте кездескенше. Жарайды, бәрекелді, каворкингке орал. Онлайн трансляциямыз жалғастырамыз. Қаржылық білім жарқын болашақтың кепілі. Оны ұмытпағайсыздар. Достар, алаяқтар әрекет ететін схемалар аз емес. Мысал, олар банктен қоңырау шалып, несие бойынша қарыз туралы хабардар ете алады. Ал адам ешқандай несиесі жоқ деп айтқан кезде картаң нөмірі мен пин-кодты сұрап алады. Тағы да тексеру үшін деген бір сылтаумен. Ай, мысалы, олар маған хабарласып, сонда жағдай болса, сонда не істеу керек? Оны сонда алаяқтардан қалай қорғансам болады мен? Жалпы мен сіздерге айтайын. Ақшамен, әсіресе үлкен суммамен айналысқанда өте мұқият болу керек. Егер бір жерде қаржылық алаяқтар жасалатынына күдік болса, құп онлайн мобильді қосымшаға хабарласыңыз. Сонда әрқашан Қазақстан ұлттық банкімен
кеңес ала аласыздар. Олай болса, сауалнамаға кеткен қатысушымызбен хабарласайық. Арай естіп жатыр. Иә, көрейік мінекей. Өте дұрыс, өте дұрыс. Арай, мен өзім көрейінші бар. Әлі деме қыз бар. Көрші, көрші, арай. Сәлем, достар. Мен бүгін сұхбат алу үшін сауда орталығындамын. Менімен бірге қызық болатынын білесіңдер ғой? Ал кеттік ендеше. Сәлеметсіз бе? Сұрақ қойып кетсем болады ма? Болады. Қаржылық алаяқтардан қалай сақтануға болады деп ойлайсыз? Білмедім. Ондаша сізге бір ақыл айтып кетейін. Күмәнді тез байыту кәсіпорындарынан аулақ болыңыз. Жақсы. Қаржылық алаяқтардан қалай құтылуға болады деп ойлайсыз? Ондайға тап болмаған. Ондаша сізге айтып кетейін. Сауатты болушы. Алдын ала төлемі болатын және тиімді ұсынысы болатын өте төмен бағалы нәрселерден аулақ болыңыз деген келеді. Рахмет. Сіз қаржылық алаяқтардан қалай сақтануға болады деп ойлайсыз? Ой, білмейді екенмін. Егер сіздің қаржылық қызметтерін тұтынушы ретіндегі құқықтарыңыз бұзылса, ұлттық банкке өтініш беріңіз. Алақай, менің сауалдамам бітті. Достар, енді мені күтіңдер. Бәрекелді. Жарайсың. Жарайсың. Бәрекелді. Кім бе? Біреу келді ма? Жандос келдің ба? Ал, бәрекелді. Қазылыңдар келді ма? Жандос, өте дұрыс жұмыс жасадың. Өте дұрыс. Біз мұнда көріп отырдық. Кел, қатарымызға келіп қосыл. Дәл қазір бізде жұлдызды кейіпкерімізден қаржылық кейсімізді білетін боламыз. Кім жұлдыз? Себебі жұлдыздар біз сияқты тұтынушысы ғой. Қандай қызық болып жатыр екен, біз көрейік. Қостан 1-2 күн бұрын мен алаяқтардың арбауына түсіп қалдым. Қазіргі таңда сайттар өте көп қой. Заттар салып, оны сатасың, керек емес затыңды салмақшы болдым. Содан кейін ол кісілер маған 15 минут өткен соң бірден хабарласты. Олар деген шетелде тұрамыз, маған сіздің затыңыз өте қажет болып тұр. Ақшаны аударғымыз келеді деді. Карточканың номерін жібердім. Олар қайтадан хабарласып, сіздегі шотыңыздағы ақша маған аударылып кетті. Қайтадан айтасыз ба кодыңызды, сізге қайтадан жібереміз деді. Өз қолыммен, өз аузыммен кодты айттым. Солай менен біраз қомақты ақшаны шешіп алды. Айтар кеңесім, қазіргі таңда алаяқтар өте көп екен, одан кейінде білдім, олар туралы естідім. Өте сақ болыңыздар. Бәрекелді, өте дұрыс. Біреу келді, біреу келді ма? Арай шығарай. Арай келді. Арай. Қажылық қасылың. Рахмет, рахмет. Құстап қояйық Арайды. Құттықтап қояйық. Ал жұлдызды кейіпкерімізге көп рахмет. Ал енді тақырымызды қорытындылап, достар, қаржылық пазлымызды жинайық. Жинайық. Иә, қаржылық пазлымызды жинайық. Жинайық. Сонымен. Аға, мен бастайын. Баста. Өзіңіздің төлем ақпаратыңызға сақ болыңыз. Мысалға, пароль, код, SMS растаулар деген сияқты. Бәрекелді. Бәрекелді. Жалғастырамыз келесі кім? Мен. Айта бер. Әсіресе ғаламтор арқылы түскен тым тиімді ұсынысты қабылдауға асықпаңыздар. Жарайсың, жалғастырамыз. Күмәнді байыту кәсіпорындарынан сақтаныңыздар. Ешкімге өзіңіздің жеке мәліметтеріңізді хабарламаңыз. Мысалға, SMS түрінде келетін бір реттік парольдер, немесе карточка парольдері және шот нөмірлері шығар. Жарайсың, жалғастырамыз. Ең соңғысы мен екен, ағай. Баста. Көп онлайн қосымшасында керекті сұрақтарыңызды қойыңыздар. Бәрекелді. Қоямыз. Қойып қойық. Анасыбайдың соңғы сөздерімізбен біздің бүгінгі тақырыбымызға лайықты қаржылық пазлымыз жиналды. Баршаларыңызды құттықтаймын. Сонымен, сіз біз бүгін өте маңызды керекті көптеген ақпарат алдық. Келесі бағдарламада шынайы кейстермен, пайдалы лайфхактармен бөлісіп, жаңа терминдер білетін боласыздар. Осы сәтті пайдалана отыра сіздерге Құп онлайн бағдарлама туралы естеріңізге сала кетейін. Достар, Құп онлайн бағдарлама арқылы сіздердер Ұлттық банктің қызметкерінен кез келген уақытта кез келген сұрақты қоя аласыздар. Және барша ақпарат fingram.kz сайтында бар. Қаржылық білім жарқын болашақтың кепілі. Сау сәлемет болыңыздар. Сау сәлемет.